Біз қазір тіл дамыту жұмысын өткізіп жіберейік. Мынау ыстық орындық, иә? Ыстық орындыққа. Кел, Мирон. Біз Миронға бір-бір сұрақтан қоямыз. Бір сұрақ. Тез айтамыз. Жақсы ма? Ал, Мирон, дайынсың ба? Иә. Ясмин. Бүгін ауа райы қандай? Бүгін ауа райы салқын және 5, ой, 1 градус жылы. Бұл келесі сұрақ. Қазір қай жыл мезгілі? Қазір қыс жыл мезгілі. Жақсы. Қазір нешінші ай? Қазір Нешінші ай? Қара, тақтаға қара, нешінші ай? Иә, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Бірінші ай. Қазір бірінші ай. Иә. Бір жылда неше ай бар? Бір жылда 12 ай бар. Жақсы, Алина. Бір аптада неше күн бар? Бір аптада 7 күн бар. Маша, сұрақ. Максим. Сенің туған күнің ой, қашан? Иә. Менің туған күнім бірінші Қызым. Бірінші Қыркүйекте ғой. Білім күні. Иә, 1 қыркүйекте. Игорь. Маша. Сен біздің қала жақсы көресің Бе. бе? Біздің қаланы жақсы көресің бе? Иә. Қазір нешінші сабақ? Қазір бірінші сабақ. Жақсы. Бүгін сабақ кестесінде неше сабақ? Бүгін. Бүгін Сабақ кестесінде неше сабақ Бүгін алты сабақ. болады, иә? Жақсы, отыр, Мирон.